Сәлем достар. Шоу-бизнес әлеміндегі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Жігітке жеті өнерде ас. Туған жер туралы ән айтқан Қайрат Әділгерей елді таңғалдырды. Отандық әзілкеш Қайрат Әділгерей Instagram желісіндегі парақшасында туған жер туралы әділге видеосын жариялады. Ал әншілер дайындалыңдар. Сахнаға фирмач келе жатыр. Енді халтурит ете алмайсыңдар деп әзілдеді өнер иесі. Айналайын, айналайын, аспаныңда ай болайын, айналайын, айналайын. Бабаларым аңсаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіңе. Мұны көрген көрермен Қайрат Әділгерейге әзіл, шыны аралас пікір жазып қалдырды. Олардың көпшілігі әзілкештің өнеріне оң баға берген. Димаштан кейін мен десеңші, бұл ән әншісін ені тапқан сияқты. Құлақтан кіріп бойдалар, қандай керемет даусыңыз, өнерге әркімнің ақ бар таласы. Жігітке жетөнеді аз деп жазылар. Айқын Төлепберген бағдарлама кезінде әйеліне 2 бөлмелі пәтер сыйлады. Қазақстандық шоу-бизнес жұлдызы Айқын Төлепберген астарлы ақиқат бағдарламасы кезінде келіншегіне күтпеген тосынсый жасады. Айқын Төлепберген отандық бағдарлама кезінде келіншегі Жұлдыз Өмірғалидың көзін жауып, оған үлкен тосынсый жасады. Әнші көпшіліктің алдында әйелін Алматыдан 2 бөлмелі пәтер сыйлап, қолына кілтті табыстады. Жұлдыз Өмірғали бұндай сыйлықты мүлдем күтпегенін айтып, жолдасына ағасын білдірді. Мынау Алматы қаласына 2 бөлмелі пәтер кілті. Құтты болсын. Бұл бөлек шығып кетші деген сөз емес. Нағыз қызық бизнесі ғой. Пәтері жалға өткізесің, ақшасын өзіне аласың. Сені жалақы болады, деді өнер иесі. Бірінші киномнан 890 миллион теңге таптым. Жақан Отарғалиев табысы туралы бар шындықты айтты. Өнер иесінің тырнақалды туындысы 890 миллион теңге көлемінде табыс әкелгенмен, қалтасында оның тек 50 миллион теңгесі ғана түскен. Жақан Отарғалиев Инстаграмдағы парақшасында сұхбаттың жариялап кинодан түскен табысын қалай бөлінетінін түсіндірген. Актер кино түсіру арқылы қыруар қаржыға кенелуге болатынын жоққа шығарды. Бәрі кинода ақшат көп табады деп шатасып жатыр. Мысалы, мен енді түсіретін туындым таза өнер үшін болады. Халыққа ой салып бір нәрсе айтқым келеді. Сол үшін түсіргім келеді, деді актер.